Мен Бәке, нақтырақ Берік Сапарлы. Қарапайым отбасында туылып, қарапайым мектепті бітірдім. Сосын университетке түстім, оны бітіріп, жұмысқа орналастым. Қазір еліме қызмет жасап, үлгілі әкемін. Стоп, барлығын осылай болғанын қалар едім, бірақ мені құртқан ақша мен жалқаулық. Онда басынан бастайық. Мен Бәке, нақтырақ Берік Сапарлы. Қарапайым отбасында туылдым, қарапайым мектепті бітірдім. Міне осы жерден бастап жалқаулық пайда болды. Сабақ оқымадым, бірақ мектепті алтын белгіге бітірдім. Қалай дейсіздер ғой? Әрине, ақша. Осыдан бастап, ақша менің сүйікті досыма айналды. Университетке түскенде көмектесті, рубежка, сессия кезінде де өз көмегін берді. Жоғарғы оқу орнын қызыл дипломға тәмамдауым дәл осы ақшаның арқасында еді. Жұмысқа орналастым. Әрине, сүйікті досым ақшаның және осы досымды жақсы көретін Сәкеннің арқасында. Сәкеннің арқасында халық мені сыйлап, берік емес, Бәке атандым. Менің бір ғана қоңырауым кез келген шаруаны шешетін. Ал қазір менде барлығы бар. Әр түрлі маркадағы көліктер. Қаланың әр бір бұрышында үйлер. Бірақ ақшаға деген тойымсыздығым. Тек қана ақшаның артынан жүгіруімнің кесірінен өз денсаулығыма қарамаудан қалыппын. Он шақты көлігім. Немесе, көптеген үйлердің болуынан менің денсаулығым жақсарып, немесе өмірім ұзарып кетпейді екен. Дәрігерлер менің өмірімнің ендігі 2 ай ғана қалғанын айтуда, денсаулықты ақшаға сатып ала алмайды екенсің. Міне дәл осылай, ақшаға деген ашкөздігім, ақшаның артынан ғана жүгіруім мені дәл осындай халге алып келді. Сонда осы оқиғаның барлығы не себеп айтып отырсыз? Иә, былай ойланып қарасам, осы күнге дейін мен ешбір жақсылық істемеппін. Және өмірімнің санаулы күндерінде осы бір өз өмірімді келешек ұрпаққа сабақ ретінде қалдырғым келеді. Эх, әттең уақытты артқа айналдыра алмай. Бұл кішігірім оқиға арқылы болашақ жастарға бақыт тек қана ақшада еместігін, жемқор болу, бізді шынайы бақыттан алыстататынын көрсеттік. Беріктің өмірін құртқан жемқорлық сенің өміріңді құртпасына кім кепіл?